Мектеп оқулықтарының 80% цифрлық форматқа көшірілді. Олар мемлекеттік сараптамадан өтіп, оқу әдістемелік кешендер тізіміне енгізілді. Оқу ағарту министрлігі өкілдерінің айтуынша, мұндай жаңашылдықтың тиімді тұсы көп. Алайда оған оқушылар дайын ба? Ата-аналар не дейді? Тілшіміз бұл сұрақтарға жауап іздеп көрген еді. Өздері қатысын. Қазір елдегі әрбір үшінші балада сколиоз бар. Оған бірден бір себеп мектепке арқалайтын ауыр сөмке дейді мамандар. Бұған асықатпаған бастауыш сыныптың баласына 4-5 кітапты алып жүрудің өзі оңайға соқпайтыны рас. Мәселені өткен жылы мемлекет басшысы да айтып, проблеманы цифрландыру арқылы шешуді тапсырды. Сәйкесінше, қазір елдегі мектептерде оқулықтарды цифрлық форматқа көшіру жұмыстары жүріп жатыр. Алайда ата-аналар жаңашылдықты түсінбейді ал. Ата-ана таңдау құқығын беру керек. Мектеп оқу құралдарынан басқа да қазір дейтін бала дейтін телефон, интернет, гаджеттен шықпайды ғой. Бәрін тек қана кітаппен қалтыру керек. Өте қарсымыз. Мен ойлаймын, ол менің ғана пікірім емес, бәрінің ата-әжелердің, ата-аналардың ойы деп санаймын. Планшетпен оқитын болса, например, көзіне зиян келеді, энергиясын барлығын алып қойды. Мектепке барып, ол планшетпен оқиды, үйге келіп алып, кешке жақын телефон сол планшетпен отырса, оның барлығы баланың денсаулығына зиян деп ойлаймын. Ал офтальмолог дәрігер Қазына Икмат көздің көруін нашарлатпайтын әдіс бар. Ол үшін қарапайым гаджетті қолдану ережесін сақтанған абзал дейді. Яғни оқушылар әр 20 минут сайын көзді экраннан алшақ ұстап, 3-4 минуттан демалуы қажет. 20-20-20. То есть күніне 20 минут қолдануға болады, 20 минуттан кейін шамалы үзіліс жасау керек, бала алысқа қарау керек. Одан кейін можна қайтадан 20 минут қарауға. Планшетте өзінде жаңағы ішінде настройкалары болады, ішінде яркость, освещение, бәрін можна настроить. Оны ата-аналар бақылау керек, үйде де, мектепте де мұғалімдер қарау керек. Қазір оқулықтарды цифрландыру жұмыстарына 10-нан астам баспа тартылып отыр. Бүгінге дейін кітаптардың 80% цифрлық форматқа көшірілді. Қазір барлық сыныпты қамтитын 50 мыңнан аса цифрлық білім беру ресурстарымен арнайы видеосабақ жасалған. Жауапты бөлім меңгерушісі Саят Омаровтың айтуынша, бұл жаңашылдықтың тиімді тұсы көп, бірақ ол кәдімгі оқулықтарды шектемейді. Яғни электронды кітаптар қосымша оқулық ретінде ғана жүреді. Қағаз оқулық міндетті түрде қалады, ол ешқайда кетпейді. Балалардың, оқушылардың қызығушылығын арттыратын әртүрлі видеофильмдер. Қазір кезде баспалар қосымша мультика жаңағы айтамыз ғой, мультфильмдер түріндегі ақпарат дайындап жатыр. Сонымен қоса, мысалға қағаз оқулықта бір өлең ол қысқа ғана беріледі. Айталық, үзіндісін ғана беріледі. Ал электронды оқулықта сол үзіндісін ғана беріп, и қосымша гиперссылка арқылы оның толық нұсқасын да беруге болады. Яғни бұл жерде электронды оқулық арқылы біз оқушыларға беретін ақпарат көлемін ұлғайта аламыз. Биыл 7000-ға жуық мектеп оқушылары электрондық оқулықтарды пайдаланатын болады. Қазірдің өзінде кітаптарды цифрландыру көрсеткіші бастауыш сыныптарда 94%, 5 пен 9-шы сыныптарда 81%, 10 мен 11-ші сыныптарда 61% құрайды. Пәндерді толық сандық форматқа өткізу 2024 жылы жүзеге асырылмақ. Альмира Оразбай, Арман Ақшабаев, Хабар 24.